үлкен, одан кейін 2014 жылы декабрь айында конференция, ең бірінші конференция болды, 19 желтоқсанда. Сол бастан келе жатқан адамдар, оның бірі біздің Әбілбек аға, сол кісіге сөз берейін. Бүгін бірі таудың алдында Алатаудың төрінде келген бас қосып жақсы бір демалыс ұйымдастырып жатырмыз. Әрине, бұның барлығы сіздердің мына азда болса қоғамдық өмірге қосып жатқан үлестеріңіздің арқасы. Сол ескер болса да деп жаңағы осындай күтім жасап осындай құрмет көрсетіп жатқандары. Енді біздің аудандың өзі құрылған кезде мен бір шаруаны айтқым келіп тұр. Біз осы ардагерлер кеңесін құрған кезде мәдениет екеуміз қайда барып басымызға тығатын жерді алмадық. Қайда отырамыз, қай жерге барамыз, кеңсеміз қайда болады деген сияқты. Сол кезде мынау осы жердің иесі Молдияр өзінің конторының үлкен бір кабинетін босатып барлық мебелімен, барлығымен, телефонымен, барлығымен бізге берді. Сол жерде біз 3 жыл отырдық. 3 жыл. 3 жылда құрысы бізде 3 тиын ақша алған. Жылы жерде, таза жерде, барлық өздерінің мойындады. Міне сондықтан да мен айтар едім. Жаңа шет жағасын айтты ғой, бізде байлар көп, алқаптылар көп. Бірақ енді соның барлығы өзінің тапқан таянған жаңа айтты ғой біреу жұдырығын ашпай жұмып ұстайды деп. Ал енді мына Молдияр деген жігіт, бұл енді жігіттің түрісі өзінің тапқанын халыққа да беріп жатыр. Мына біздің ауданымызда кейбір жағдайы келмейтін семьяларға тегін газ бергізіпті. Қаншасына мен өзім саған пробедім. Өйткеніміз енді 3 жылдай сол кісінің қамқорында отырдық. Осы сіздердің бастарыңызды қосып қадыр жинадық. Міне сол қадырлар енді қазір біздің ауданымызда жақсы қоғамдық жұмысқа араласып еңбектеніп жүр. Міне сондықтан да ең бірінші сіздерге тілейтінім дендеріңіз сау болсын, семьяларыңызда бастарыңыз аман сақтау болсын, дастарқандарыңызға молшылық тілеймін, енді заманымызға тыныштық тілеймін. Заманымыз тыныштық, асқарымыз ашық болса қалған дүниені мен ойлаймын осында тұрған азаматтар сияқты біздің жақсы жақсы азаматтар шешеді ғой деп ойлаймын. Наурызбай ауданы енді қаланың ішіндегі үлкен мынау іс шара тек қана осы Наурызбай ауданында жақсы жүріп жатыр екен. Оны айтып та жүр, деп та жүр, басқа жағын көріп те жүр. Сондықтан енді мына ардагерлер кеңесі деген кім ол? Біз мына билік пен қара халықтың ортасындағы адамбыз. Соның қара халықтың жаңағы қамын жеп жырын жырлап олардың жағдайын жасауға біз ат салысатын адамбыз. Қолымызда ештеңке жоқ болса да бірау сөзіменен жоғары билікке жеткізіп соларға ат салысып жүрген адамдар. Сондықтан осындай еңбектеріңіз жана берсін, дендеріңіз сау болсын. Құрметті ардагерлер, мен өзім 70-ге келгенше өкіметтің жұмыс істеген адаммын. Пенсияға шықсам да 7 жыл жаңағы 63 жылда пенсияға шықтым да 70-ге келгенше жұмыс істедім. 70-ге келгеннен кейін арыз жазып жатып әйтеуір өкіметтің жұмысынан босанып келсем үйде отырмаймын. Жаңағы жұмыс істеп үйренген адам үйде отыра алмайсың, не істерімізді білмейміз. Төрт қабырғаға қарап үстіне өкіметтің алдында үйіріп содан бір күні біздің Ақжарда, мен өзі Ақжарда тұрамын, сол келген 2001 жылы келген дұрыс. Ақжарда ауылдық емхана жаңадан соғылған, онда қарасай ауданына қараймыз ғой, пайдалануға беріледі деп соның жаңағы
medikeler şahırıp katsızlar sizler, pensiyonu versizler, bugün prezentasyası oluşturup şahırdı, soğan katsızlık sonunda bir medeniyet basın bey. Onun sosyalde kurduğum okusu sonun açılığına katsızlık söz söyledi. Sonun beyin, Cinal Sakhanegi'nin korkusuna tuttum. Selam verip, ağabeyin olsun da pensiyadaki adam edin. Sizler de uyumlarınızda farkın gerektirin. Bu kere uygunda mal tavukları gelince edemiz biz. Atıcaldık. Sosyal bir kelsin. Tavuk kaldı mı bizi? Sosyal bir bayram tavukları gelince de. Basam sahile otururken. Sahile kavramayın. Basam sahile kavramayın. Basam sahile kavramayın. Basam sahile kavramayın. Basam sahile kavramayın. Sahile ayıttı. Biz geçen geldiği adamlar gerek. Kuanışlar kalsalarımız bırak her 7. günü bizler jinalarımız, bizim razımızda jinalar, o şerde jinal çöpüze de Madiyat ağamızda sol 7. günü keliniz, böz jinalısı katsızdı. 7. günü keldim, jinalısı katsızdı, sosyal göğe, Adilat ağamız orada olmasa, o sülüksiye barajında bağıtım ağabey. Bunlarda bağlık tırak komisyonu istiyordu bizim üyümde. Bırak olsa üyümde astırılık tırak komisyonu artı var uzatı yok, cümüş istiyordu dedi. Olsa alıp parasını da git, yarım, ölümdü. Sonra oyunu aldım, sonra ben atarıp geri yaptım. Aytan şanak geliyince, jaksılar, janında, yedi üç sayıda ötüz otumuz. Esipleri sayıda, 18 yılı, 3 yılı sayıda ötüzgenmiz. Ondan oyunu ötüzdü. Barlık bastavuş uyumdardın 15 faizin jaqratqanız 15'de 15 faiz deyelim koyamışsın kalanların orada kalan yani bu yıl negizgi uyumdastır adistemelik tırak komisyonun jumısı adistemelik kümün kursuzu koyamdım negizgi jumısı atkabı jürgen bastavuş uyumdarı bastavuş ardagerler uyumdarı sosyal gün okürükte. Yani bizde basa, kalada basa, adaleler önünde o kurup yok değil mi bizim elinde? Adet aslama işbirler aydat, bizde solay soğusunun sülüsünün o kurupta büyüğün bastırılan, kurulan 5 o kurup var. Bu yılda Saylau'da 60 o kurupta, konferensiyada, plenumda bekitti. Okula kalası da Roza kandasımız sol o kuruptun röğün baskaradın oldu, bir röğün Anna Petrovna, diyor baskaradım oldu. Ben oylayayım, bizim jumısımız traktör komisyonu. Onun içinde, yıllastırıp, Atistemelik traktör komisyonu jumısı. Osa Atistemelik deyen bağlı jumısı, negizgi jumısı atkarıp jürgendirde. Atistemelik, kağaz yüzünde kömök körsetip, kanday sağızların jazı kerek, kandayın tirgeu kerek, kandayın jogarıga beru kerek, akыметчиликтер kanday baylanışты болуп жүрөт, бул болсо жумыстар Sonra biz tek kana esip veru saylau kezinde ana kursuza alamız. Sonuçta bizim jumısımız osu belgü saylauda korunduğu ile oylayın. Janatlar janağımız ayıp çatımın. Saylauda jaksı janantı ötküzdü. Saylauımızda konferensiyaga kanalı kardayarlar kinesinin törerası Nijan Vahan Tusayınlı qatısı. Oğusu sojördün özünde bizim jumısımıza 10 bağa berdi. Özde jana айтып кетти алдымыздан. Мәдәният Астанбеев арғырай жұмысын жалғастырады. Біз осы кісіні де сенім артамыз деп қолшыны сайлауға ұсыныс бердік. Біз тұрамыздан қол көтеріп Мәдәният Астанбеевті тағы алдарды мерзімге сайлады. Сайлап алды. Біз сайлаушымыз. Сондықтан енді сіздерге осы жерде отырған негізі сол ардагерлер жұмысының іс-шараларын атқарып жүрген Kişilerim var, sizlerge alakalı şunuslarınızı hapet kapsızlayın. Kendinizde sağlık dilerim, hoplaslarınızı hep ırıs bereket vereyim. Başarılarınız aman olsun, kendiniz sağ olsun. Alga de olsa yer senin arkadaşlar, sağlık için özünüz için de tavsiye isteyebilirim. Biz oturup kalmayalım.